жалпы өзіміздің қазақ тарихқа байқалықпыз. Осы біздің егемендігімізді біздің бабаларымыз қанша аңсап армандап өтті. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның күшімен ел болуды ойландар деп ұрандады. Ел жер үшін қаншама боздақтар кетті. Сондықтан осы бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның жалпы тәуелсіз ұрпақтарына біздің тарихымызды, дінімізді, тілімізді, дәстүрімізді жеткізу ол әрбір азаматтың міндеті. Жалпы біздің жастарымыздың ең бірінші рухани бай болғаны дұрыс. Ол имандылық. Екінші жаңағы патриоттық сезімдер, елін жерін сүю, отанын құрметтеу, ата-анаға қарсы шықпау, жалпы қоғамда жақсы азамат болып қалыптасу, ол жаңағы жалпы әрбір қазақ азаматының міндеті деп білемін. Сонда қазақтың жаңағы азаматтары осындай жан-жақты, текті, иманды, білімді, жомарт, сақи, әлімпаз, батыр болатын болса, ол біздің болашағымыз зор деген сөз. Сонда бабаларымыз алып келген дәстүрді ары қарай жалғастыру, кейінгі ұрпаққа беру ол біздің